Табысты жолдасың болу керек. Неге сенбейді білмедім, мен сол не үшін сенбейтінін. Бір ғана тігін машинкасымен бизнес бастағанмын. 100 мың теңгемен, 200 мың теңгемен бизнес бастап жатқанның өзім куәсі болдым. Шынында да ма осы оқиғалардың барлығы 200 мың теңгемен бизнес бастағандар осылай қазір үлкен оборотта жүр ма? Әрине, енді көбісі ойлайды, бизнес бастау үшін көбіне көп қаражат керек. Немесе жаңағы кереметтей үлкен жаңағы жоғары жақта бір көкең болу керек деген сияқты. Бәке сәке демекші. Деген сияқты. Немесе жаңағы табысты жолдасың болу керек. Немесе табысты жаңағы әйел адамдарға енді көбірек айтылады ғой, нақсүйерің болу керек деген сияқты ой қалыптасқан. Сенде қайсысы? Тұра тұр, осы жерден тоқтайық. Қайсысы? Енді оның ешқайсысы да емес. Енді жалпы айтатын болсам, өз басым, көбісі мені актриса есебінде таниды, бірақ мен өзім оралманмын. Оны біледі ғой, енді көбісі оралманмын, қандаспын. Осы Қазақстанға алғаш рет 2000 жылдардың басында келген кезде бізде өте қатты қиын болды. Үйім де болған жоқ, баратын жерім де болған жоқ, ағам да болған жоқ, көкем де болған жоқ. Дегенмен осы қазір 20 жылдай уақыт болды. Кәсіпкерлікпен айналысып келе жатырмын. Қанша адамдарды жұмыспен қамтып жатырмыз. Бір емес, бірнеше кәсіпті басқарып жатырмын. Бұған енді өз басым сенемін. Яғни еңбек пен ізденістің арқасында жетуге болатынына сенемін. Неге көп адамдар сенбейді? Неге сенбейді білмедім, мен сол не үшін сенбейтінін. Адамның қолынан келеді. Яғни мен шетелден келіп, басқа ортаға келіп, сіңіп, сол ортадан өзімнің орнымды таба алдым ба? Кез келген Қазақстан азаматы өзінің ортасында, өзінің отанында кез келген бизнесті жүргізе алады. Тек өзіне ғана сену керек. Қазір не бар өзіңде? Сонымен айтып бөлсең. Менің енді жалпы бірінші мамандығым енді хореограф болғандықтан би тобын, 40 қыздан құралған би тобын басқарамын. Одан кейін сән салоным бар. Одан кейін оқу орталығым бар. Жұмыспен қамту арқылы жұмыс жасаймыз. Одан кейін 2 тігін цехым бар. Осы жерден тоқтатамыз ба әлде? Өткен жылдан бастап шабыт атты журнал аштым. Міне енді көрдіңіздер ма? Бастапқы грант қанша алдың сен? Бастапқы грант менде бастапқандай емес, біз осы жылы ғана мен алдым. 2 миллион грант алдым журналға, инновациялық жоба болғандықтан журналға алдым. Өйткені бұл біздің жобамыз тігіншілерге арналған журнал шығарма. Яғни бізде бурданы білеміз, жаңа крой шитя деген, сондай сияқты неше түрлі журналдар бар ғой. Бұл қазақтың ұлттық киімдерін дәріптейтін алғашқы журнал. Және бұл видеокурстармен бірге дайын үлгілерді береміз. Сұранысқа ие ма? Сұраныстарға ие. Өте сұраныс. Қанша алдың грант? 2 миллион алдым. Жетті ме? Жеткенде енді жалпы компьютер алуға және біздің видеокурстарымызды түсіретін камера алуға жетті. Міне сенбеймін дейтін адамдарға міне өзің кәдімгідей үлгісің. Енді шынын айтсам, осы бастау бизнес жобасымен бірнеше қалаларда тренингпен жүрген кезде көп адамның осы 100 мың теңгемен, 200 мың теңгемен бизнес бастап жатқанның өзім куәсі болдым, және мен оған сенемін. Мен өзім де бір ғана тігін машинкасымен бизнес бастағанмын. Міне қазіргі таңда мен бірнеше кәсіпті басқарып жатырмын. Сондықтан әрбір адамның қолынан келеді. Мінекей рахмет көп.